Облыстық мемлекеттік архив қорында Қызылорда қаласында 1 мамыр мерекесін өткізу туралы іс-шараның жоспары сақталған. Бұл 1934 жылғы құжат. Яғни бұл мереке Қызылорда қаласында осыдан 90 жыл бұрын бастауын алған. Қорда сақталған деректер өңірдегі этномәдени бірлестік өкілдеріне таныстырылды. Көрмеде аймаққа эвакуацияланған әр ұлтқа қатысты тарихи деректер таныстырылды. Республикамызға 1937-38 жылдары бірнеше ұлттың өкілдері күштеп жер аударылса, соның алғашқылары Корей ұлты. 1938 жылы 10 наурыздағы облыстық атқару комитетінің қаулысымен өңірге келген 8,5 мыңға жуық азамат аудандарға бөлініп, олардың балалары үшін 400 орындық жаңа мектеп салынды. Соғыс басталған жылы майдан даласынан жүздеген жұмысшылармен бірге Қазақстанға 142 кәсіп орын көшірілсе, соның 11-і Қызылорда қаласында орналасты. Облыстық мемлекеттік архив қызметкерлері дөңгелек үстелге қатысушыларға қордағы құжаттарды таныстыра отырып, сыр елінің талай ұлтқа пана болған орда екенін паш етті. Өз кезегінде этномәдени бірлестік басшылары ұйым жөнінде пікірлерімен бөлісіп, алдағы уақытта архив ұжымымен бірлесе еңбек етуге ұсынысын білдірді. Мекемелермен көшіп келген, заводтармен, фабрикалармен көшіп келген екен. Мысалы, мен үшін бұл жаңа ақпараттың бірі. Және де осы біздің жаңағы өзге ұлттарды шақырып, мына мәдени орталықтың басшыларын шақырып отырып, бірнеше ақпараттарды алып жатырмыз. Өте қызықты іс-шара болып жатыр. Бізде бірлестігімізде міндетті түрде осы ақпаратпен бөлісетін боламыз. Және де өзіміздің де тарихи бірлестігіміз жаңа жасақтағаннан бастап архивпен бөлісуге дайынбыз. Этномәдени ұлттан бізге өздері келіп, бөлісіп жатыр. Енді біздің архивтің ерекшелігін білесіздер, бізде осы құжаттардың бәрі сақталуда. Мысалы, бірінші бізде кәріс ұлтты өкілдері көшірілген, енді мәжбүрлеп өкісілерді көшірген. Сол жаңа құжаттары бар, жаңа австро-венгр дейміз, поляктар дейміз, на басқа қалмақ елінен келген. Соның бәрі құжаттарын сақтап, сол құжаттардан бүгін көрме ұйымдастырдық. Сол енді біліп отсын жастар, қазір жастарға енді ол бәрі қызық болады деп ойлаймыз.